Жаурамайсың ба? Қалың киімі жоқ, қолыма түскен нәрсені бере салдым. Ей, сонда ана шапанның ішінде ештеңе жоқ па? Жоқ, жаңадан туған нәрестедей отыр, томпиып. Сонда ары бері тигізіп отыр ма шапанға? Еш жақпас. Катя, әкел, пештің қасына іліп қояйын. Дұрыс кеппеген шығар. Алюша, негізі күйеуің слабый екен. Еркек деген закаленный болу керек. Вот біздің кезімізде, мен армияда служить еткенде, ей, сағаттап тұратын едік қой мұздай суда, кәдімгідей сарқырап ағып жатқан өзенде сағаттап тұра беретін едік. Марш бросок, тренировка, упор лежа. Е, сен армияда служить еттің бе, не? Ой, Айдоха, сұрадың ба дедің ғой, ей. От звонка до звонка, мотострелковая дивизия, сержант в запасе Оспанов Сапар. Бірақ бір өкінетінім, ей,